Ішкі істер қызметкерлері Елордадағы номер 50-ші Қазғарыш мектебіне барды. Бұл жолы олар 6-шы сынып оқушыларымен еркін әңгіме айтып, бала басты жолаушы атты қауіпсіздік сабағын өткізді. Әкімшілік полиция комитетінің ерекше тапсырмалар жөніндегі аға инспекторы Ақтоты Боранова жол ережелерін оқушыларға қызықты форматта ұсынды. Сандарды сөйлетіп, нақты мысалдар келтірді. Оқушылар да өз сұрақтарын қойып, тақырыпты тарқата түсті. Қызықты өтті, себебі осы кезде біз барлығымыз өзімізге жаңа ақпарат тауып алып, өзіміз түсіндік соны. Мысалдан осы жол апаттан сақтану керектігін, және де осы жолда өтуде өте абай болуымыз қажет болады. Маған ұнады, себебі жол жүру ережелері туралы ақпарат алдық. Мен ойымша сондай шаруалар керек. Біз сұрақ қойған кезде балалардың әртүрлі ойлары келді балаларға. Содан кейін сол әртүрлі ойларға әртүрлі қызықты жауаптар келді. Және тек жауаптар ғана емес, мысалдар да келіп отыр. Мысалы, біреу сұраса, жолдан қалай өтуге болады деген, сонда біреу бір кісі өзінің сол адамның орнына қойып сөйтіп көрсетіп сөйтті. Электронды темекі туралы қазір жасөспірімдердің барлығы біледі. Дәмін татуға құмарлар да бар. Оқушылардың жаман әдеттен аулақ болу үшін ювеналды полиция қызметкерлері электронды темекінің залалын түсіндірді. Балалар да бұл тақырыпқа қатысты ойларын ашық жеткізе білді. Мұғалімдердің пікірінше бұл кездесу ерекше өтті. Жай ғана дәріс емес, жай ғана айтып түсіндірме жұмысы ғана емес, сонымен қатар оқушылардың бір қызығушылығы мен ерекше сипатта, басқадай форматта өткізілген бір бейне сабақ болды. Оқушыға жетті деп ойлаймын осы. Электрондық темекі жөнінде болса да оның зияндығы, одан кейін мынау жол жүру ережесінің қаншалықты, мысалы жай айтамыз, оны елемеміз. Ата-ананың өзі де баласын ертіп, қолына жетектеп, жаңағы өтпейтін жерден өтіп жатады. Сол жерде ата-анасы мен бала да көптеген әртүрлі жағдайларға душар болып отыр. Міне сондықтан да жол ережесі бұл әрбір адамның өзінің өмірін сақтау деп ойлаймын. Сондықтан да бүгінгі бейне сабақ осынымен өте бағалы болды. Кездесуде арнайы дайындалған бейнероликтер көрсетіліп, мектеп кітапханасына полиция қызметкерлерінің күнделікті тыныс тіршілігі бейнеленген серт детектив шығармалар жинағы табысталды. Ал оқушыларға қазіргі заман қаһарманына айналған батыр полицей Ғазиз Байтасовтың өмір жолы жазылған кітап сыйға берілді. Одан кейін білім ордасы алдындағы жаяу жүргіншілер жолағында тәртіп сақшылары оқушылармен бірге жол ережелерін тағы бір пысықтады. Жолдағы апаттылықтың алдын алу, жол жүрісі қағидаларын түсіндіру ол біздегі жұмыстың негізгі жоспарлы жұмыстың бірі. Бұл алдағы уақытта да жалғаса береді. Себебі балалардың қауіпсіздігі ол біздің болашағымыздың қауіпсіздігі. Кездесу балалар жылы аясында Ішкі істер министрлігінің Бақ-Кизет ақпараттық агенттігімен бірлескен жобасы аясында жүзеге асты.